Çalışanlar şey iş oldu. Bərimiz jinaqtaldı. Tarihi yerlerge çıktık. Маңғыстаудағы әдемі тарихи жерлерді көреміз қазір. Көкіме көрдіңіз ба? Иә. Мал шөп жоқ. Науқырға көрсек деп қадым, шөпті қадай екен. Дикті көге, иә? Иә, көрдіңіз ба? Айттық қой ма, бәрі қамыс сойыпты, бәрі-бәрі деп. Бәрін осы жинамаған екен. Иә. Көлеміне қарағанда жинай береген ғой. Кейбісіне қарай ғой. Иә. Мана келе жатсақ, жолда шөп жоқ қой дейді Айжан. Жолда шөп жоқ қой дейді. Мен айтам қазір кімге қамыс сойыпқа барасыз? Барайық сонда бәрі бар деймін ғой. Соны көрсетіп қойдым мына шөпті. Көк. Шөп те бар, көк көзі. Ал Маңғыстаудың табиғаты. Таулар басталды. Маңғыстаудың таулары бар ғой, көбіне төрткіл тау деп аталады да. Төрткіл деп атқаны теп-тегіс та төбесі. Иә, иә. Көріп тұрсыздар ғой міне. Үстіне шығуға болады, үстіне жүруге болады. Төрткіл таулар. Төрткіл таулар. Төрткіл де? Төрткіл. Төрткіл. Төрт бұрышты дегенді білдіреді ғой. Мінекей көріп тұрсыздар ғой таулардың барлығын. Мінекей алдымыздағы таулардың бәрі солай. Мынау көгез деген. Алдымызда келе жатқан. Көгез келіп қалдық иә. Мынау әртүрлі су шығарып жатыр неше түрлі. Иә, ана жаңа жерде. Ана тауларды қараңдар енді. Жаңа бөрік сияқты тауымызды алып шығады деп айтқан сонда. Ana ana. Ya, kod. Normal. Ne ana samal деген демалыс орны көрдіңдер ба? Ал. Жап жасын. Демалыс орны. Ақмыш деген, иә. Жердің арасынан бұлақ ағып жатыр. Қарамыздай бұлақ. Онда қараңдар. Дөңгелек тас керек па? Әртүрлі. Дегенде мүсіндер сияқты. Иә, неше түрлі тасбақаның мүсіні керек па адам? Құс па, ит па, қасқыр ма, неше түрлі мүсіндер. Әдеуір түйенің мүсіні сияқты, әне қара. Түйенің мүсіні сияқты. Неше түрлі мүсіндер. Тасбақаның да сияқты. Керемет, әртүрлі. Әртүрлі пішінде, әне жұмбақ тас сияқты, әне. Ал мынау керемет тарихи орнымыз Шерғала. Бір қарасаң, ар жағынан қараған кезде не сияқты жаңағы, бас киім сияқты. Бір қарасаң, арыстан бейнесіне ұқсайды, түрлі-түрлі түсті әйтеуір. Мына жерден Бозжыра, Қозбайы, Шетпе, Самал. Hayır.
Бул просто тесик ба. Жаңа айткан, жаңа алыстан көрген шир аламыз, жакындап келе жатırбыз. Дин алып кара турган. Мен жаңасы басып, QR осы менен тарихын билүүгө болот. Ал аргы бетинде кашып бара. Шер каланын төбүнө келдик. Ал кырык ал. Өңгөргө кирин ал. Өңгөргө кирин ал. Өңгөргө жатайк мы бир баары эртеңге дейин. Мынанын арга айналмасында жаңагы үстүнө өрмөлөйтүн не бар? Бирок оган жетүүгө не жок, аппетит жок. Күн ысы дешиш? Күн ысы. Мына бурундары осылай. Мына жаш жигиттер чыгарып алып отурат. Ошо соғуш болгон болсо айтасыз. Ошо жерде түркмендер карылашып мынанын адайлар ала албайт. Анау го эле. Адайлардын тескендеси. Аңлар суды не? 2 метрден чыгарып турмай. 2 метр ма бул? Кудай билет. Мына мына мына. Жалган дейт да ана. Жалган. Сора узун бас дейт да. Кайсы узун бас? Сора узун бас, сора көп. Узун экен, э? Мына ирдин ойу же. Ирдин ойу жап жасыл го карашаш. Онунда келмедиң. Эми мына жагына кирмепсиз, эч кирген жокпуз сени баша. Келмедик. Жер карага барып, касына сүрөткө түшүп, энди акмышка карай келе жатırбыз. Эми жак атакта жүгүр. Атак жилей. Казак жилей. Ко акмышта туган. Акмышта туган деп чыккан сөз бар. Мына кыз не кылып тур? Академия экен. Бул акмыш деген жер. Кайыптын акмыбеги. Ая сөйлөй мен билеп. Танымасаң тантайын бөбегім деген бөбек қой ол. Нау ақмыш сайы. Ал мына біздің Акмыш әдемі табиғи орнымыз. Көрдіңіздер ғой, мына таулы аймақтың ортасында ештеңе жоқ жерде мына керемет ағаштар өсіп тұр. Мына жерден су ағып жататын еді, татылып қалған екен ғой. Иә, бұл табиғаттың құдіреті дегенді білдіреді. Ана төменгі жағында тамыры болып тұр ғой, содан шығып тұр ғой.
Ya kışkentay jerden. Su bolsa keremet bolatın jer go. Şerqaladan çıkıp alıp Akmışqa geldik. Keremet tabiqat. Tawdın aynalasında ädemi kök jasıl ağaçlar ösüp tur. Bu da bir tabiqatın tılsım küçlerin biri. Tartılıp kaldı dep aytıp jatırım. Laqtın barı. Bırak zato tuşu su et. Aynıldan başlap ketti. Ал не керемет әдемі. Бір арманы мынау. Қазірадан бері. Бар, кел. Шумат бар, кел. Бар. Су алмаса туннель қазып қырып тастаған ол да бір ненің бір. Ол басқа жеткен біздің ата-бабаларымыздың өте ақылды, өте көріп келдігі мысал. Егер біздің ата-бабаларымыз осындай ақылды, осындай жауынды болмаса осынша жер қорғап қалмайтын еді. Сол себепті мысалы осы күнге жеткізіп отқан мысалы қараңыз мен Шымкенттен Ербол Оралдан Қызылордадан жігіттер Алла тағала біз бәріміз қосып 1984 жылы бәріміз 83-те келіп бәрі Орал мысалы Алланың тағаланың жігіттері ақиған жігіттер мысалы әгер Алла тағала бізді сөйтіп не алмаса біз сол күні кездесіп бір жыл оқып бір жыл армияға барып армиядан келіп мысалы 40 жыл дегенде мына жерге отырып мысалы Сөйде бөктерші мұны айтқан жақсылықтың бәрі періштен құлағына әнілсін, қырықтың бәрі қадыр деді ғой. Омен десін, енді бұл заманына қарай. Ох, білем, мұны өш қыпты. Әй, тоқта ма? Әй, ерекең айтқанына қосылам, мәкең бір қыздарың айтқандарына қосылам. Неге десен, осының дәрежеге, осы біздің сіз біздің өтіп, мейіліміздіңіздің келтіріп отыр. Амантайдың жағдайы бар, деп жаңағыдай қарамай өтуге. Мәкең жағдайы бар қарамай өтуге ерекең тем более арақ тастап тұрса ауылдың құрметті азаматы мысалы шында мысалы ол елдің өркені өскені былай қарасаң біздің жүрегіміз 17 жасарымызда Аллах бетімізді қарасақ жаңағы әжім-әжім болып. Бірақ жүрегіміз 17. Мен айна өмір айна қарамаймын осы. Алмасын. Құда қаласа бұдан жиі-жиі кездесіп тұрайық бір-бірімізге қонаққа. Маржан көл деген бар ғой. Махаббаттың символы болған қазақтың керемет ару қызы Ақбөбек. Айыптың Ақбөбегі. Сала қос, қош, әдемі бұл қос ұрымы бар. Мынау жыңғыл. Міне оларда да тоңып жатыр, жылар жаман адам керек еді. Ете онда қазат. Міне елеке мен гүл. Міне елеке. Иә. Міне қызыл гүл. Әне гүл деп жатыр. Гүлдеген жан тапты. Қаз аузыңа салып жеп ал. Ма, елеке. Иә, ертең табамыз онда. Е, жантақ керек пе екен? Мінекей. Этна ауыл. Керемет әдемі жерде орналасқан ғой мінекей көрдіңдер ме ана жерде Ақмыш мына жерде Самал мына жерде Отпан тау ары қарай Отпан тау мына Шерқала жаңағы осы жермен үстімен кете береді осының жайлап барлығы жаңағы туристік белгі тұрды ғой манағы иә соныменен түгел Маңғыстаудың табиғатын аралауға болады бір жел шаңның астында тұрып тұрып азып қалады бұл мортық шөп кешке мына бір ағаш үйді снимать етесің де жатасың ішінде тұрып қой мына үйлер мына керемет мінекей
салкын болот го, тау аймак болгондон кийин. Көшө деген бос болмайт баарлыгын. Энди көбүнө 6-чы демалыш күнү келет адамдар деген. Я, я, кондиционер бар кадимгидей жагдай жасалган. Күндүз үстүндө иш нерсе жок. Иш кадимге безендирилген бе? Жок, үйгө чек кана. Ну, этна ол. Казактын адеми киз үйлөрү. Ушул жерге келип демалууга болот. Керемет табигаттын. Я? Этноауылга келип, казактын киз үйлөрүн көрүп тамашалап, көрүп отурсуздар го. Эч өспөйтүн, сөп өспөйтүн жерди адем кылып, нордон кылып коюп отурбу. Жасырган жандарга рахмет. Таулайма, ушул жерден жан жакка карай баарлык экскурсияга чыгат. Қалай біздің Маңғыстаудың табиғаты ерекше? Керемет. Ұнады ма? Жақсы. Ана арғы бетінде түйе жол бар. Түйе жол менен түйесін үстіне шығарып тұрсай. Сосын түйе үстінде өзі боталайды, ботасын аяқтандырады. Әден ботасы аяқтанып ауызданғаннан кейін түсіріп алады, үйіне барып сауады. Мынау айрақтың тауы. Айрақ тауы. Біздің мына Маңғыстаудың тауларының ерекшелігі төбесін көріп тұрсыңдар ғой. Теп-тегіс. Төрткіл таулар деп аталады біздің жерлер. Төрткіл. Төрткіл деген төрт бұрышты деген сөз ғой. Сондай теп-тегіс, әне қолмен істегендей. Ал қараңыздар, мынау айрақты, мына жақ шерғала, мінекей. Анау, мынау шерғала мінекей. Ал табиғат деген керек болса. Ал қаратауы мынау біздің. Маңғыстаудың қаратауы. Түбінде неше түрлі байлық бар шығар. Суы тұщы. Қай жерге түсеміз фотоға? Мынау жаңа келген жеріміз этно ауыл, самал, ақмыш табиғаттың әдемі жері. Көрдіңіздер ғой? Мынау қаратау. Ертең Алла берсе таңертең шығып алып Оттан тауға барамыз. Онда Маңғыстаудың қаратауын біраз аралаймыз. Мынау жаңағы этноауыл біздің барып біткен. Этноауылда жыл сайын әдемілер көркейіп келе жатыр екен. Әдемі ағаштардың бәрі жайқалып жап-жасыл болып тұр. Енді тау мынау шөл аймақта оазис қой мынау деген. Ал мынау кешкі тағам. Мына асекең балықтан қонақ ас жеп еді, енді ерекең жеп жатыр балықтан қонақ ас. Ерекең заказы. Мен оның заказы қызыл балық екен. Қазір бір суретке түсір жүрейін. Бірге жүре беріңіздер. Менің нағашым бар, сіздермен бірге оқыған. Ханалиев Асылбек дейтін. Кім дейсің? Мекбах, Мекбах. Нағашым бар? Иә, иә. Ол келіншек. Ханалиев, келіншегі бұл дөйке қайтып қалып сей берсін. Аман болайық бәрімізде, той болсын, бәрімізде де той тілеймін. Жүрген жерлеріңізде аман жүріңіздер. Амин. Сау бол, Құдағай. Бізде қонақ қылуымыз керек еді, біз қашып бара жатырмыз бірақ енді. Сен етпес жолдарыңыз бос. Енді қасын сәл сен. Иә, иә. Сіз біздеріңіз жоқ болмасын, мына Құда Құдағаймен танысқанымызға өте қуаныштымыз. Біздің сияқты қарапайым сіздерге. Құда қандай кездесе керек Құда қаласа. Шымкент жаққа өтіңіздер, бұл жаққа да қонақ Құда қаласа. Үлкен тойда кездесейік. Айтылған тосыларға қосыламыз. Қош келдіңіздер, сіздермен танысқанымызға қуаныштымыз. Енді бәрінде айтып қойған сияқты, сол қосыламыз, бәрімізде аман болады. Болды.
болсын ертең. Аман сау барып келіңдер қымызсыз. Қайда барасыз Құдағайда? Атырауға. Атырауға, Құралыққа барады. Есте көңілді өткізейік отырысты. Келген қонақ. Амантайға келген қонақ, маған кел. Маған келген қонақ Амантай мен Сәлібек. Ай кел, естік қой деп сөйтіп атам. Жоқ, машинам, автомашинам мен мыяқтан келсе сіздің қонағыңыз, самолеттен келсе әбекен. Әбекен. Сөйтіп бір-бірімізді 40 жыл болды түсініп жатқан азаматтарымыз. Ол мен. Асымызға берекет берсін, денімізге сау болсын. Аллаһ.